Бөкенбай батыр көшесі бойында жол жөндеу жұмысы басталды. Көшенің Сәңкібай батыр мен Әбілқайырхан даңғылы аралығы шаңырады. Сонымен бірге қала сыртындағы автомобиль жолдарының құрылысы да қатар жүреді. Карантин жол жөндеуге кедергі емес. Қала жолдары тегіс сапалы болуы шарт. Бұл қала әкімі Асхат Шахаровтың тапсырмасы. Әбілқайырхан және Сәңкібай батыр даңғылдары қиылысындағы Бөкенбай батыр көшесін жөндеуге 590 миллион теңге бөлінген. Бүгін бұл көшеде қатынасқа шектеу қойылды. Күрделі жөндеу жұмысы күзге дейін жалғасады. Уақыт емес, жолдың сапалы болуы маңызды. Жаяу жүргіншілер тротуары тегіс әрі қауіпсіз болады. Жауын мен қар сулары жер астына құйылады. Осы жұмыстарды ел болып қадағалау керекпіз. Себебі мына лабораторияның өкілі келіп отыр. Әр тек қана постфактум емес, жұмыс біткеннен кейін нақты жұмыс барысында анықтап кемшіліктер болса осы қоғамға біз жеткізіп тез арада оны қайттан қалпына келтіру жұмыстарын біз қадағалап отырамыз. Немен болады? Шебен осы местный карьерден сосын жаңа асфальт, крупнозернистый, мелкозернистый, 6 сантиметр, 5 сантиметр, 11 сантиметр несін қалындығы. Біз су көтерген қазір нет бар ма? Уклон жасап жатыр, разметка жасап, бәрін жасап, уклон жасап, сол екі жақта ағыс қылып, керек жерге лоток салып, керек жерге дренажный яма салып, дренажный не жасап. Дренаж су болмасын деп, осы жерін бәрі қадағалап жасаймыз. Қала маңындағы кейбір елді мекен халқы да жол азабынан құтылады. Көліктері бүтіні тегіс асфальтпен жеткейді. Заречный үш елді мекеннің 1700 метр автомобиль жолының құрылысы басталды. Онда жаяу жүргінші жолы мен веложолақ салынады. Жол құрылысына ешкім кедергі келтірмеуі тиіс. Жұмыс күндіз түнде де жүргізіледі. Сондықтан тұрғындардың сабыр сақтап, түсіністік танытқаны жөн, деді шаһар басшысы. Жер қаланыкі, әлеуметтік мына маңызды жобалар қаланыкі болғандықтан біз соны талап етеміз. Бірақ егер қосымша мына тұрғындар шығып алып кедергі жасап, немесе мында өздерінше мына жобаға ауызша өзгеріс енгізетін болса, біз шара қолданамыз. Қала ішіндегі Әбілқайырхан даңғылын жөндеуде биылғы жылдың еншісінде жалпы жол құрылысына қатысты 45 жоба мақұлданған. Оған республикалық бюджеттен 13 миллиард теңге бөлінді. Барлық жұмыстар күзге дейін аяқталуы тиіс. Гүлнара Шолшанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.